Сәмби деген ұлт ғұндар құлаған соң Қытайдың солтүстігінде Хинган тауларынан шыққан моңғол тектес халық еді. Уи, Жин, оңтүстік, солтүстік хандықтар деп аталатын Қытай тарихи кезеңінде алдыңғы Ян, кейінгі Ян, батыс Чин, батыс Ян, оңтүстік Лян, оңтүстік Ян, Тугухун, Дай елі, солтүстік Уи, шығыс Уи, батыс Уи, солтүстік Чжоу деп аталатын 12 ауыспалы территорияда хандықтар құрған. Тобо сәмбилер құрған солтүстік Уи Қытайдың терістігін толық бірлікке келтірген үлкен ел болды. Қытайлардың шығыс Хан династиясы құлағаннан кейін Сүй династиясы құрылатын жылдарға дейінгі аралықта арғымағын мініп, алдаспанын жарқылдатып жүрген халық еді. 280, яғни 280 жылдан 581 жылға дейін 300 жыл бойы Қытайдың солтүстігіндегі бір бөлім иеліктерді жаулап алып, хандықтар құрып жүрді. Ішіндегі Тобо тайпасы 386 жылдан 534 жылға дейін солтүстік Уи елі дейтін ірілеу бір империялық ел құрып, недәуір күшті, ұзаққа созылған әулеттік билік қалыптастырды. 534-тен 550 жылға дейін Шығыс Уи деген ел болып өмір сүрді. 550-ден 577 жылға дейін солтүстік Чи деген ел болып өмір сүрді. 535-тен 556-ға дейін батыс Уи деген ел болып өмір сүрді. 557-тен 581-ге дейін солтүстік Чжоу деген ел болып өмір сүрді. 581 жылы Сүй династиясы мен Таң династиясы да түріктектес халықтардың династиясы болып, 907 жылға дейін жалпы 627 жыл бойы жаңағы түріктектес халықтар билік жүргізді дейтін зерттеушілер де бар. Бірақ тарихта мынадай түсінік болуға тиіс: егер патшаң қай ұлттан болса да, сол жердің жерлік ұлтына қызмет етіп, сол елдің ішіне сіңсе немесе өзі басқарған елдің сөзін сөйлеп, шыққан тегін ұмытып, өз тегіне жау болып шықса, ол онда шыққан тегінің ұрпағы есептелмейді. Әлемде ондай мысалдар көп. Сондықтан жаңағы аралықтағы сәмби хандарында қытай ұлты деп есептейміз және олар сол кезде ақ таза қытайласып үлгерген болатын. Дәл солар түрік қағанатының қай жерден, қай ұлттан шыққанын толық білетіндіктен, олар түріктерді басқа ұлттардан оңай ажырата білді әрі олардың әлсіз тұстарын жақсы білді. Түріктер де оларды жақсы білді. Сүй елі мен Таң династиясын түріктер Табғаш деп атағаны олардың ханы Сәнбидің тобы деп тайпасынан деп есептелгендігінде және Тобо дегенді түріктер Табғаш деп айтатұғын. Бірақ түріктер оларды қытай жұрты ретінде қарады. Маған хабарласқан бір бөлім адамдар түріктер Алтайдан шықты деген сөз өтірік болды ма деген сауалдар жолдады. Менің мақсатым түріктің шыққан тегін анықтау болғандықтан, жаңа табылған мәлімет арқылы ежелгі Қытайдан келе жатқан жат жұрттарды бір ғана қытай әріппен, ары кетсе екі әріппен ғана жазып, бір бірінен парықтайтын салт бойынша Солаңғы елін тауып шыққан соң қалған аңыздармен жұмысым болмаған еді. Менің айтпағым, Қытайдың ежелгі әдеті жат жұрттарды бір әріппен, барынша бір ғана әріппен белгілей салып, әйтеуір өздері білсе болды, кейінгі тарихшылар оны ажырата алатындай кейінгілерге үйретіп кетсек болды деп есептеп, тарихты со бойынша жаза беретін. Сондықтан со елінен шықты түріктер дегені сол Солаңғы деген елден шықты деп соны ғана шешіп беру болған еді. Оған енді кейбіреулер толық түсіндіріп берсеңіз, Алтайдан шықты дегені қалай, ол қате емес, онда тарих оқулықтарында солай оқытылып жатыр дейді. Қате емес. Ғұздар деп ғұндарды ежелгі атымен атау Қытайда күні кешеге дейін жалғасып келген әдет. Қытайдың Пиңляң аймағында тұрған аралас ғұздардың бір бөлімі өздерін Алтайда тұрған Хуже деген ғұн тармағынан шықтық десе, енді бір тобы өздерін Байқал жақтағы Со деген елден шықтық деп екі түрлі жазба қалдырған. Қытайлар сол бойынша оларды екі жерден шықты деп адасқан болуы әбден мүмкін. Ал нағыз түріктер жаңағы Соланға аймағынан шыққан ғой. Оны енді кейінгі Ашина ханымның сүйегіне жасалған генетикалық зерттеу арқылы оның солтүстік шығыс ұлттарына тән нәсіл екені белгілі болды. Ал енді Сымачен жазған тарихнамада Хуже деген ұлт бар ғұндардың құрамында. Біреулер оны Худат, яғни Тигра Хауда сақтарының қытайша Хуже деп қана жазылуы деп айтады. Не болса да бүгінгі қазақты құраған ұлт қой. 275 жылы, яғни Қытайдың үш патшалыққа бөлінген елі бірігіп Сымаян таққа отырғаннан кейін Қытай экономикасы қалпына келіп жағдай жақсара бастағанда ғұндардың бір тобы су апатынан зардап шегіп қайтадан Қытай жеріне келіп қоныстанып, саны көбейіп 100 мыңнан асып кетеді. Сол 200 сол 100 мыңнан асып кеткен ғұндарды сол Пиңляң аймағында тұрған аралас ғұздар деп Қытайдың атағаны сондықтан. Кейін ғұндардың Қылаң Бопы деген көсемі өзін хан деп жариялап 407 жылы және ол Қытай жеріне кіріп Пиңляң аймағындағы жаңағы аралас ғұндардан 7000-дай адамды өзіне қосып алып Қытай жеріне соғыс ашады. Бірақ Сәнби мен Тугу ғұндардың соққысынан Шыңжаң жеріне қашып кіреді. Шинхай, Гансу провинцияларында отырған Тугу ғұндардың билігі Сәнбиге туыс болатын. Екі Сәнби ханы бірігіп ғұндарды осылайша Шыңжаңға қашуға мәжбүр етті. Қылаң Бопы бастаған көш осылайша Тянь-Шаньның шығысындағы Боғда тауының етегіне келіп орын тепті. Сүй заманында Боғда тауы Джиншан, яғни Алтын тау деп аталған. Одан кейінгі Таң заманында ғана Алтайдан алтын шығатынын ескерген қытайлар Алтайды Джиншан деп, Боғданы Тяньшан деп атай бастады. Ғұндар Джиншанға қашты, түріктер Тұрпанның солтүстігіндегі таудан шықты деген сөздерден шығатын мағынаның ең дұрысы осы болады.